Әнші Майра Ақсуда. Майра Уәли қызы осыдан 80 жыл бұрын осы күнгі Талдықорған облысы Ақсу ауданы Қарашаш деген жерде бір жылдан астам тұрыпты. Қожахмет Бейт Сейітбатталұлы деген қарттың естелігі бойынша Майраның Ақсуға келу тарихы да қызық. Әнші Майраның туып өскен ортасы Павлодар өңіріде, жүрген тұрған жері ертіс бойы екені жұртқа аян. Сонда осыдан 80 жыл бұрын Майра Жетісу еліне, оның ішінде Ақсуға қалай келді деген сұрақ туады. Оның мәнісі былай екен. Ол кезде Қарағашта 8 жылдық медресе ашылған. Осы медресеге сырт жақтан мұғалімдер шақырылып, соларға ілесіп 1909 жылы тамыз айында Майра да осы жаққа келіп кетеді. Ақсу өңірінде өткен бір жыл ішінде Майра Қапал, Ақсу, Тасбекет, Арасан, Баян жүрек, Күреңбел, Басқан, Алтын арық, Саға, Бүйен бойындағы елдерді аралап, өзінің әншілік өнерімен жұрт сүйіспеншілігіне бөленіпті. Майра бір жыл тұрған соң кететін болады, бірақ өзінің туған еліндей болып кеткен Ақсу жұртын қимайды. Осындай толқу үстінде қоштасу әнін шығарады. Жүретін күнде жетіп, бүкіл Қарағаш қорығы төңіректен келген халыққа симайды. Сөз кезегі Майраға тиюі сол екен, гармонын шалқайта көтеріп алады да өзі шығарған қоштасу әнін шырқайды. Қош боп тұр туған жерден алыстағы ел, той жасап думандатып танысқан ел, лепірген асау Ақсу өзеніндей өнері дәулетімен жарысқан ел. Қарағаш ән шырқадым баурайында, сөзімді егілерге арнадым да, қалғандай өмірімнің бір қызығы бүркітті Баян жүрек тауларында. Ақсуым болсын деймін елің аман, жаз жайлау жұпар желді жерің аман. Аялап еркелеткен серілерің, болғайда ел бастаған ерің аман. Жаман емен келіп кеткен әлдегімше, сақтармын жүрегімде өлгенімше. Ұмытпа ақ Майраның әнін сен де, қош боп тұр қайта айналып келгенімше. Майрамен қоштасу таң біліне тарқайды, бірақ мұғалімдер қайта жиналады. Салтанатты кештен алған әсерлерін ортаға салған, бәрінің аузындағы сөз Майраның жаңағы әні болады. Осы кезде мұғалімдердің бірі тұрып, Майраның әні мен өлеңіне жауап беру керек шығар, дейді. Жансүгірдің Ілиясынан басқа кім бар? Нар тәуекелділікте осы міндетті Ілиясқа жүктедік, деседі қалғандары. Содан бұлар жіберген жігітке еріп жас Ілияс ақын келеді. Мән-жайға қаныққан Ілияс көп кідірмей Майраға жауап ретінде мынандай өлең оқиды. Майра апай, сіз бедіңіз өнер асқан, құмар ем сөзіңізге бала жастан. Сайраған үніңізді естігенде тіл қаттым жастығыма қарамастан. Мен де бір талаптанған ініңізбін, жарқ еткен ұшқынымын жырыңыздың. Қабыл ал өлеңменен өзіңізге тарту ғып, жас жанымның гүлін үздім. Сайрабет керекудің жыр құсы кеп, мәз болып қалған жоқ па, құрбысы көп. Сіз бізге жат емессіз, санаймын мен Сарадай апамыздың сіңілісі деп. Өнердің қанат қағып, ернесіз, шықтыңыз құрметпенен төрінесіз. Еліме қайтып барам десеңіз де, ұзатқан қызымыздай көрінесіз. Майра апай, бізді де сіз ұмытпаңыз. Көңілді бізге деген суытпаңыз. Көгімде әніңізді қалықтатып Ақсуды тағы келіп қызықтаңыз.